Сәлем, достар! Бүгін біз сіздермен қалампырдың қандай емдік қасиеттері бар, сол туралы айтатын боламыз. Видеоны көрмес бұрын менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Қалампыр – кез келген үйдің ас бөлмесінен табылатын дәмдеуіш. Оның жұпар иісі мен күйдіргіш дәмінен бөлек, емдік қасиеті де орасан зор болып табылады. Бұл дәмдеуішті ежелден емдік мақсатта бірнеше дертке шипа ретінде қолданып келеді. Қалампыр көптеген витаминдерге өте бай. Сонымен қатар калий, кальций, марганец, мыс, күкірт, мырыш, натрий, магний, фосфор және темір элементтерінің қайнар көзі болып табылады. Одан бөлек омега-3 және омега-6 майлы қышқылын да кездестіруге болады. Осындай пайдалы әрі бағалы заттардың арқасында қалампыр халық емінде кеңінен қолданыста болатын дәрі болып табылады. Халықтың емінде тұнба, қайнатпа ретінде қолданылады. Тұнба үшін бір десерт қасық қалампырды 1 литр қайнаған суға салып, тұндырып қоясыз. Шамамен жарты сағат өткен соң тұнбаны сүзіп алып, ем ретінде қолдануға болады. Ал қайнатпа үшін 1 шай қасық қалампырды 1 литр суға салып, отқа қоясыз. Қайнауға жеткенде отын бәсеңдетіп, 5 минуттай қайнатасыз. Белгіленген уақыттан соң қайнатпаны сүзіп алып, шыны ыдысқа құю керек. Келесі кезекте осы қалампырдың қандай дертке дауа екенін айтып өтемін. Ауыз қуыс ауруларын емдеуге қабілетті. Нақтырақ айтқанда, кариес түскенде, ауыздан жағымсыз иіс шыға бастағанда қалампырдың көмегіне жүгініңіз. Ем үшін бір тал қалампырды аузыңызға салып, 15 минуттай шайнайсыз. Емді бір-екі рет қайталаған соң оң нәтиже береді. Тамаққа тәбетіңіз тартпаған кезде де бір-екі дана қалампырды шайнасаңыз, араныңыз ашылып, тәбетіңіз артады. Емді тамақтанудан жарты сағат бұрын жүргізіңіз. Қан қысымыңыз түсіп кетсе, аузыңызға дереу қалампырды салыңыз. Бір-екі дана қалампырмен 10 минуттың ішінде қан қысымын қалпына келтіресіз. Тамағыңыз ауырып бастағанда, ангина кезінде бадамша без қабығында қалампыр тұнбасының көмегіне жүгініңіз. Күніне екі рет тамағыңызды шайсаңыз, ауруыңыздан тез-ақ жазыласыз. Қалампыр майы денедегі жарақат пен іріңді бөртпенің ізін қалдырмай жаза алады. Ал майды дайындау үшін 100 мг зәйтүн майы мен 10 грамм дәмдеуішті араластырасыз. Оны орташа отқа қойып, қайнауға дейін жеткізіңіз. Дайын болған майды сүзіп алып, шыны ыдысқа құйыңыз. Емдік майды мейлінше тоңазытқышта сақтағаныңыз дұрыс. Буын ауруларында қалампыр майымен емдеуге болады. Алдымен майды қыздырып аласыз, сосын ауырған орынға сіңдіріп жағыңыз. Сыртынан жылы орап, 5-10 минуттай тынығып жату керек. Ал сыздауық шығып, жаныңызға батса, онда теріңізді қалампыр тұнбасымен сүртіңіз. Бұл дәріханадағы қымбат дәрілерден әлде қайда пайдалы әрі тез нәтиже береді. Қант диабетімен ауыратындарға қалампыр тұнбасын ішуге кеңес береміз. Бұл да өз кезегінде дертіңізге дауа болып, саулығыңызды сақтай алады. Қалампырдың құрттан да құтқаратын қасиеті бар. Ол үшін күн сайын шым-шым қалампырды ішке қабылдайсыз. Ескерте кететін жайт: қалампырдың мөлшерін күн сайын көбейтіп отыру керек. Алғашқы күні шым-шым, екінші күні шай қасықтың ұшымен қабылдайсыз. Емді айға жалғастырасыз. Бір айға дейін бір ас қасыққа жеткізу керек. Халық емін қолданбас бұрын міндетті түрде дәрігермен кеңесіп алыңыз. Денсаулығыңыз мықты болсын! Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет!